Таразда жалпы құны 100 миллиард теңгеден асатын 10 инвестициялық жоба шарты жолдан тоқтады. Кәсіпкерлер бұған инвесторларға жағдай жасалмай отырғаны себеп дейді. Өйткені өңірде өндірістік жобаларға арнай жер берілгенмен инфрақұрылым игілігі мүлде жоқ. Данияр Әлімқұл тақырыпты тарқатады. Шахар шенеуніктері инвесторлар үшін ат шаптырым жерлерді үлестірген. Алайда зауыттар салынуы тиіс аумаққа жарық желілерін жалғамай тіршілік көзін тартпаған. Мәселен, мына 2 гектар аумаққа 2 жыл бұрын тыңайтқыш зауыты салынуы тиіс еді. Коммуналдық желілердің жоқтығынан жоба жарты жолда тоқтап тұр. Айнұр Тастанова инфрақұрылым игілігін көрмегендіктен шетелдік инвесторлар алдында ұятқа қалдық дейді. Ол өзбек кәсіпкерлерімен бірлесіп тыңайтқыш зауытының құрылысын бастаған. Жылына 9 мың тонна өнім өндіруді жоспарлапты. Қасында тігін фабрикасы да бар. Қос нысанның құрылысы 300 миллион теңгеге жуық қаржыны құрайды. Жағдай жасалмағаннан бөлек әкімдік қызыл сызықтан берілді деп жерінің жартысын қайтарып алған. 100 миллионға жуық қаржы салынды. Біз 2024 жылдың март айында ашуымыз керек етін. Бірақ инфрақұрылым жоқтығынан біздің жұмысымыз тоқтап тұр. Кәсіпкер газды да өз қаржысына тартқан әкімдік бір шақырым жердегі орталық құбырға қосылуға рұқсат береді. Алайда көгілдір отынды жеткізудегі қаражат қалтаға салмақ салғандықтан прокуратураға арызданған құзырлы орган 260 метр жерден көгілдір отын тартуға болатынын анықтаған. 7 миллион теңгеге қаражаттарын үнемдеді. Жер учаскелерін біз проблемаларын шешіп, әкімдіктің бір сотрудигі жазаға тартылды. Облыс әкімдігінің әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы 185 гектар аумақтағы Тараз индустриалды аймағына инфрақұрылым тартылмағанын растады. Ал құрылыс түбегейлі тоқтаған жоқ дейді. Әзірге 12 жобаның 2-і ғана аяқталған. Ал коммуналдық желілерді тарту үшін 8 миллиард теңге қаржы қажет. Бізде 7 компаниямыз бар уже. Бірақ олар да инфраструктураны күтіп отыр. Бүгінгі күнде управление строительства заказчик болып, бюджетная заявка республикаға дайындап жатыр. Осы жылдың аяғына или келесі жылға дейін шешіледі шығар. Бүгінде барлық зауыттың жобалық құжаттамасы 50%-ға аяқталған. Кәсіпорындар 2 жылда толық салынбақ. Айта кетейік, жобалар жүзеге асқан жағдайда 1200-ге жуық жұмыс орны ашылады. Данияр Әлімқұлы, Ғани Айдарқұл, Қазақстан ұлттық арнасы, Тараз.